Сонан жүріп, бір-екі күн жүрдік. Қолы жарымай кетті. Сонан бір селек келдік, мұны яғы бір үлкен селек өн. Ана яғы құтыр дейді әлі, 5-6 тамды құтыр дейді олар. Сонан біреу, не яғы бір? Ана құтыр дейді, сүйірге келіп, осындай әлі солдаттар кеп түнді. Клевір бар бір сарайдың ішінде жоңышқа бар деді. Соған жатып кетеді. Сонан кейін үсті кетіп атыр деді. Біреудің мынандай әйнегінің қасына келіп отырып, әйнегін ашты. Дешке, үште покуш, покуш. Ауқаш едім, ауқаш. Сол бір күрішке сүт, мынандай піскен. Ішіп ал. Анау бір екі адамға сөйлесіп қалды, жаңа қу өзбек. Сүйірді. Жаңа келеатқан, қашып келеатқандар. Соның түнде сарайдың ішіне бардық, сарайдың ішінде жоңышқа бар екен, жоңышқаның ішінде жатты. Адам көп жатты. Ол мен жаттырмай енді. Ертеңіне тұрғаннан кейін анаған айттым, әй, ауқат әкел бар, мына селедан. Түске таман бір тостаған көже, бір бөтелке сүт, нан алып келді. Әй, ыдысына апарып бер енді. Кетті. Содан жоқ Аллаһу акбар жаңағы, өзбегім. Соны жаттым, о түнде ешкім келмеді. Жаңғызы азанда тұрсам, өзім жатырым. Ешкім келмеді. О, әкең ау. Жүгіріп, әй, неміс келді ме? Жоқ, келген жоқ. Ой, әкең ау. Әркеші немене құрған екен ғой. Ой, мына пәлені басыңа сатып не қыласың? Ұран ей пәлені. Деп, аналар азғырып, алып кеткен екен ғой, әкең ау. О, құдай маған жазған екен жалды. Әбігін қасқайып жолға түсіп алды. Ай, дәді, күннің шығысы қайды. Түсті, сәске түсті бір үйге бүл. Жалғыз өзімді күн көрерім дедіңіз ба? Айдап, ол қорқы бүркіл жоқ. Айдап, келді, бір үйге бүл. Давай көшейді. Қалай дейін, есі, бұш көшейді. Давай, неси. Әлі, мал сошқа сойып, давай, соленый. Молоко давай. Просто каши. Давай просто каши. Неси. Сон ламмана жаңа. Айран соғы. Тағы жөнелдім. Барып, ар жаңында. Бір сөлегі барып. Барып, бір үйден ауқа шедім. Неміс келеді. Ой ба, қайқа. Ана қарабидай бар. Қарабидай сабын. Асына кіріп кетті. Ол өтік бетті сөлегі. Кеген жоқ. Сонан не? Өрін ауқаттанып алып. Тағы бір неге бар. Бар бір аралға, тоғайға келдім. Тоғай. Су. Судан өтейін десем, етігім шешейін. Өңкөй бір майда балалар сиыр бағып жүр. Мынаяғында бір үлкен селе тұр. Мынаяғында бір кішкентай селе. Кәдім қалқошшылық. Арбаман жаңа әкеп, сарайдың ішінде жоңышқалар жинап атыр. Кешке таман бардым, енді қол сасып жаман болды. Балақ кетті қол. Әй, мына привязка жасайтын адам бар ма? Жаңа үйіне кетті. Үй қайсы? Ана бір сарғарын кемпір екен байғыз. Мынаның арлысы да жоқ. Соны марган сөпкемен жуып, мынандай бір матрасын жыртып қолды. Соны шөптің ішіне келіп, жаңа жоңышқаның ішінде отырып, таң атқанша беу қағып шықтым. Қолым удай ашып, қабы әкеңін аузын сүгейін ай. Көзім ілінген жоқ. Аздан дала көмде тұрдым да. Анау селода де ұранилар жатыр. Жаңа, өзі доғдыр бар, бағы бар. Сүйтсем өзіміздің шашын доғдыр. Сәске бәске жетіп келдік, суды кешіп кеттім әкенің аузы, өзектегі суды. Жалдап өтіп кеттім. Келсем өзім доғдыр. Өзім еліме жасты. Өлен дізімен өзі. Ой бойам, кетеді дейі пропал. Біз өшіріп келдік, өзінің жаңағы лекарсыз басыманан күлді ұранилардың машинесін алып сөйріп кепті. Содан сөйірді жата берейін. Бісмилла деп. Құдай жарылқып, жаңа келіп, мұна ордан жаңды қиып тастады, қыз сені шалтыйды. Сенім айды. Дәрін жағып қолды, таң. Қолым жазылғанда ұйқыға кіріп, өліппін де қаптым. Ана забор, забордың жәнінде сабан төсеп, сабан. Бір уақытта бір өлер тұрды бұяда. Деді шықты, ұстабай. Тура кешішім, сөт, күлді, май, қауқат, неше түрлі ауқатты алып көп, жұмыртқа анамыны әкіп отырады қасын. Давай бақ өшейді. Ұлсымды кәсір кейді. Анау жерде әлгі ұранилар жатыр деген кә, анау селедағы баласы ма, күйеуі ма, басқасы ма, бар ма, соған ауқат
бос ауқат алып келеді екен ғой келгенде, бәлен адам жатыр дегенде, жаңа больницада. Сөйтіп ары бері қарай жоқ, сонан кейін жаңа жатқан адамдарға есіркеп беріп кетеді екен. Содан сол жерде жата берейін, 8 ай жаттым сол жерде. Әбекең әбден жирный боп алды. Өзіміз үш адам бір осындай квартирде жатамыз, бір бір карават. Солдаттар бар ма қасыңызда? Жаңа солдат қой өзіміздің. Жаңа бұрашымыз өзіміздің бұраш. Бәрі өзіміздікі ғой. Бірақ жаңа бір селода жатырмыз ғой. Шасыларыңызда неден бәрін бөлініп қалғансыздар? Бөлініп қалған ғой, жаңа қалып кеткен. Доғдыр өзіміздікі. Анан Леонид Тимофеевич деген өзі менімен жасты жігіт. Нақ сұмдық енді қарайды, неғылады. Анан жаңағы жазылғанша лып лып деп партизанға құрай берді. Партизан мына Константинов организовать еткен как раз. Сонан Битовскийде. Бұл дипоның мастер болып істеп жүрген адам. Мынау Константин Заслав. Соған кете берген. Соны кете берді жаңа әрқайсысы. Жақыныңыздар ғой сол жерде Битов. Жақын енді шамалы. Ол бір 60-70 километрдей жер. Жақ. Біз мына жақтан енді неміс ат үстіп кетті. Бізге қуды әкелген ауыз немісті. Сіздер тылдағы болған екенсіздер ғой. Біз ортасындамыз ғой. Немістің қақ ортасындамыз. Қақ ортасындамыз біз. Онан әбігін кешке таман орнайға шыққан құсатта. Лып деп қараңа түскен уақытта жөнелді. Майда талға кірді әкен сөйті. Жоғалдым. Онан Битовскийде де бұл. Онан әбігін жөнелді. Таныш. Айдап кеттім. Онан бұлай шығып бір тағы бір талға барып сүйірдім. Бір үш адам тауып алдық. Жаңағы солдаттар өзіміз. Содан кейін талдың қабығынан күрке соқтық. Адасып жүрген ғой оларда. Адасып жүрген ғой енді. Қалған. Жаңа окружинде қалып кеткен ғой. Онан дәу-дәу талдың қабығынан күрке шығып күз боп қалды енді. Күздің күні боп қалды. Барып селодан қара бидайды алып келеміз, картошканы алып келеміз, әкеңнің аузы қайнатып. Бір талдың аралдың ішінде бір бие тайымынан жабағыз, тайымынан тұр. Анау бір күн айттым мен, ананы алып келем. Жаңа балалар біреу жаңа ауқатқа барады, ауқат әкеуге бидай, қара бидайды қайнатып жейміз. Тұз жоқ әкеңнің аузы. Бәріміз ботқа дайымыз әйтеуір. Семіз. Анан барып мен ана биені әкелеп дедім. Жүр, екеуің ересің бе үшеуің? Пошли. Барсам ол аралда жоқ. Жаңа бие. Басқа бір аралды екен. Қарасам басқа аралда тұр екен. Әлі жекеменшік сиырларын бағады, қатындар. Соны енді алуға керек болды бие. Мына бас киімді алып, әбекем үшті жаңа қатындарға қарап. Сөз қаш деген енді. Қаш неміс келіп қалды деген. Біреу сиырым мүйізінен, біреу құлағынан ұстап қызы. Қалым бір балшық апарып тықтым. Бәрін батпаққа апарып тықтым. Бие қалып кетті. Мұны яғни айлап жүгіріп көп. Бие қарғым мініп. Әбекін шу деп жүріп те кетті. Барып. Биені алып барып қызы. Ғалап көсін тәрт тегізіп. Сойып. Етті асып. Мәжірі жай болдық та қалдық. Сөйтім неғып жүргенде бір күн 14 адам келді. Ар жағында партизаннан. Мынау Константин Заслонтың жаңа ұйымдастырған адамнан. Өшірді бәлен адам жатыр деген естіген екен. Олар енді ұйымдастырып жүр ғой адамды. Соны бәлен адам жатыр. Келіп кешкетім. Еттің бәрін астық. Әбден. Сөмкеге салып ап. Кешке таман шықтық. Жол бар. Зу, зу, зу немістер. Жолға келсек, ар жағын кәдімгі мынау біз оны жаңа Загреден істеп қойғандай, мына тойға. Сондай неменен Загреден істеп қойыпты. Әлгі немен тақтай мына. Жолды ма? Жолды. Ар жағын тек бөгеттеп тастаған. Өтпесін деген ғой ешкім. Өтпесін деген жаңа бір ашық жерден келдік кешке таман. Соны бірімізді біріміз итеріп қысай. Бір кемпір баласының артынан қамай жүр байқыз.
Ел жаңғыз баласы қой байқыстың. Партизанға бар ма дейді? Жоқ, соның ішінде жүр қой өз баласының артында жүр. Қыз жаңа келіншектер сұмдық бізде. Соған біріміз көтеріп әкелмеді. Ар жағы су екен. Күз боп қалды, суық. Суға күп-күп түстікте кеттік. Мұны ордан су. Жалда барға шықты қызайын. Таңа атып келатыр. Өзен бір не? Өзен бір су. Айтау, терең емес. Өшірден келеді. Жалдап-жалдап, киім, сауыс-сауыс боп қатып қалды. Ал салдыратып. Ар барып командир. Әлі үйден. Нан алыңдар деді. Оны дереу жүгір-жүгір. Айна, так-так-так. Давай келер неси. Неси келер. Давай. Дереу біреу жартып қанқа, біреу бір қанқа береді. Сомка ғорбап. Сөйтіп атқанда мына жақтан қойнау шығыс жағынан бір топ шықты. О, әкеңнің аузын сүйген анау. Пәле шықты енді. Сөйтсек ар жағында ескі партизандар жотаның басында пүлемен торнатқан, автоматпанан бәрі баяғы жатыр. Дереу біз моншаға түсіп, ауқат ішіп, бола берген кездегі сен. Кәп қалды. Айқастық. Қаш ұрысқы бәкеңнің аузы сүйген. Бірін жіберген жоқ, жоқ қып шығарды. Бәрін қирап тастады әкен. Сонан қайтадан тағы бір өкші күні кейін тағы насып пленіп олды. Жаңағы немістер. Оны тағы жоқ қы жібердік. Жетіме сегіз рет жаңағыдай жоқ қылдық, соның кегенді қойды.